Биыл Алматыда мемлекеттік бюджетке түскен кіріс көлемі 3 триллион теңгеден асты. Бұл туралы қалалық мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Қанат Баяделев хабарлады. Оның айтуынша, осы жылдың 1-ші 90-да ел қазынасына 929 миллиард теңге мөлшерінде салық түскен. Мұның өзі өткен жылмен салыстырғанда 153%-ға немесе 322 миллиард теңгеге артық. Яғни, бұл көрсеткіш мегаполисіміздің бюджетке донор екендігін көрсетеді. 190 бойынша салықтың түсімдердің 41%-ын ірі бизнес субъектілеріне тиесілі, және ол өткен жылмен салыстырғанда 171%-ға өсу қарқынына жетті. Одан бөлек Алматыда бизнес субъектілері арасындағы 990 мәміле жарамсыз деп танылды. Мәселен, соңғы 3 жылда жасалған келісімдер жалған келісімдер бойынша жалпы сомасы 60 миллиард теңгеге 990 талап арыз жіберілді. Бұл мәмілелерді жарамсыз деп тану үшін тек 2022 жылдың 1-ші 90-да 14 миллиард теңге шығын сомасына 155 талап арыз жолданыпты. Ағымдағы жылдың 1-ші 90-дан бастап қоғамдық тамақтану және сауда саласының субъектілері үшін салық төлеушінің паспорты енгізілді. Бұл субъектілер QR-кодты басып шығаруға және оны бақылау кассалық машиналары орналасқан клиенттер үшін қолжетімді жерде орналастыруға міндетті. Бұл штрих-кодтарда салық төлеушілер туралы барлық мәліметтер бар.